Елімізге қазақ ұлтының әдет-ғұрпын, тілін білетін, жанын түсінетін басшы тағайындауды сұрады. Сіздер айтасыздар, депутатты ғана халық сайлайды деп, ал енді басшыны сіздер сайласаңыздар, халықтың қолдауымен сайлауларыңыз керек қой. Сіз халықтың қолдауысыз, халықпен ақылдаспайсыз. Өздеріңіз сайладыңыздар да қой. Басшы партияға ғана емес қой. Әрбірден кейін партияны ғана басқармайды ғой. Қазақ болу керек болды. Қазақ болу керек басшымыз. Қазақстанда тұрамыз ағайын. Бейбіт шеруге жиналған жастарды күшпен басып, алаңды қанды қырғынға айналдырды. Елінің бостандығы үшін күрескен жандарды қуғынға ұшыратып, оқуларынан шығарып, іздеріне түсті. Ұсталғандарды абақтыларға жауып, қатаң жаза тағайындады. Мұндай қиын кезеңде де рухты жастар елім, жерім деп жанқиярлық ерлік көрсетті. Жалпы шеруде